Баршаларыңызға сәлем. Менің есімім Нарханов Арсен, сахналық есімім Арсен Алин. Жасым 21-де Алматы қаласынан келдім. Егер көрмей тыңдау кезеңінен өтетін болсам, өзіме барып, бір жақсы көріп, сыйлаймын. Топта өнер көрсеттім, бір жарым жылдай. Сол топ құрылған кезде бізде клип шықты. Сол кезде мен қателеспесем, где-то бір 2 күннің шамасында 36,000 подписчик жинап алдым. Сол подписчиктер әлі күнге дейін бар, әлі күнге дейін жазады. Фанаттар солар, қазір жаңадан қосылып жатқан фанаттар бар. Өте қиын болды. Жаңа қаржылай жағынан да қиын болды. Өйткені біз топта өнер көрсеткен кезде полностью бесплатно өнер көрсеттік бір жарым жыл бойы. Мен топ тараған соң өте қатты депрессияға түстім, сынып қалдым. Ауылға келдім Шымкентке. Базарда ремень саттым, рубашка саттым. Сондай жұмыспен айналысып кеттім. Базарда тұрып сатып тұрған кезде көбісі таниды, келіп суретке түседі. Бір жарты жылдан соң қайтадан өзіме келіп, күш жинап, қайтадан бастадым. Продюсер сот жеке жұмыс жасап жатырмын. Дәл осы сәтті пайдалана отырып, жанкүйерлеріме жалын сәлем жолдағым келеді. Мен сіздерді өте қатты жақсы көремін. Мен дәл қазір сахнаға шығамын, сондықтан мені қолдап қойыңыздар. Қазақстанның болашақ жұлдызын қарсы алыңыздар. Арсен, алға! Жібер аттың басын! Білім алып жүрген ару шетелдегі қылығым балмәлде шекермеді Солдаған ұшақпен жаның ай жүргін ай жетермеді Қайтейін қасыңа бірақ бара алмаймын Бәрі бір тіл білмеймін таба алмаймын Сағынышқа әнмен нәзу қысып әйтеуір мен амалдаймын Телефон кейде-кейде байланыстамыз бір жерде Жаным жоқ сондай шепте оралсаң жын туған елге Рахмет. Сәлем, сәлем. Танымсың? Қалайсың? Жақсы. Неште жүрсің мұнда? Арсенді көрмегелі көп болды. Есіміңіз кім? Есім Арсен Алин. Жасым 21-де. Не істеп жүрсің? Қайда жүрсің қазір? Немен айналып жүрсің? Қазақстан дауысы не үшін керек саған? Неге келдің деген осындай сұрақтар бар. Өзімнің жеке өнерімде алғашқы қадам деп есептесек болады. Жеке кәдімгі жеке әнші ретінде. Арсен, дауыс бояуың өте керемет. Мен қатта жұлансам баритонда болалам, тенорда болалам, өзім тенормын, бірақ арасында сопраноға да өтіп кететін бір сондай бір қасиеттерім бар менің. Сол себепті сенің дауысың мен көп жұмыс жасауға болады деп ойлаймын. Жоба барысында сен мен командама ауадайға жетсін демей ақ қояйын, жалпы керексің. А сен маған ауадайға жетсін, Арсен. Сіздің тембріңіз өте маған ұнады. Мен тобыма келсен, тағы да басқа жолдар табамыз. Қандай бағытта жұмыс істейтіндей, біз оны ойластырамыз. Бірге деп ойлаймын, мен соған сенемін. Ал енді қалай болса да, қалау, таңдау сенде. Маржан Арапбаеваның бар деп ойлаймын. Сәкен ағаң айтқан сөзіне қарағанда. Ал ауадайға жет болмасаң да деп. Енді ауадай қажет деген ол енді кәдім, ол ауа ғой, ол ауа ғой. Сәкен аға, мен сізді қатты құрметтеймін, өнеріңізді қатты бағалаймын. Түсіндім, ауадай деп айта салу керек қап. Жарайды, түсіндім. Бірақ қыздың көңілін қалдырғым келмейді. Джентльмен, браво, тамаша. Бірақ қызыңа көңілін қалдырмайын, еді ғой. Мұнаға қылдырмайын. Өзім мұнавалы бұршылығын дұспайтын бала жыл ғой. Бә, алмаған қонды жасау мұнавалы, адамгершілік жоғын ғой. Сәкен. Браво, браво, браво. Арсен джентльмен деуге болады, керемет.